Обращение. Тіл қатысу. Дедушка, бабушка, садитесь. Ата, әже, отырыңыз. Дочка, это место свободно? Қызым, мына орын бос па? Сынок, где здесь? Балам, қай жерде? Извините, где находится... Кешіріңіз, қайда орналасқан? Девушка, подскажите, пожалуйста. Қарындас, айтып жіберіңізші. Молодой человек, Жігітім, інішек, можно ли спросить? Сұрауға бола ма? Покажите мне, Маған көрсетіңізші. Дамы и господа, Ханымдар мен мырзалар, уважаемые гости, коллеги, қадірлі қонақтар, әріптестер, дорогой, дорогая, қымбаттым,